өзі шығармашылығына. Агробиология пәнінің мұғалімі. Олжас ағаға арнау. Олжас аға ұлт тағдырын ойлаған, ұлтына ол тек жақсылық сыйлаған, өз білімін даму үшін елінің халқына деп бағыт-бағдар сыйлаған. Өзі ғалым, қазақтың дара ақыны, тереңде жатыр мән-мағына жырының, арғымақ адамға табын жеренді өлеңдері, әрине ол мақтанышы халқының. Биыл міне 80 жасқа толдыңыз, ұлтымыздың мақтанышы болдыңыз, шоқ жұлдыздай қазағымның жарқырап, қазағымның төрінде сіз тұрдыңыз. Олжас аға, дарасы сен халықтың, бәйтеректей биіксің сен алыпсың, еңбектерің ел есінде бұл күнде, бұл еңбекті бағаламау мүмкін бе? 100 жылдық мерейтойда осылай тұрайықшы, сол кезде өзіңіздей ақын болып сайрайықшы, ұлт болашағын ойлайтын азамат болып, барлығымыз ұлт қадірін ойлайықшы. Болашақта өзіңіздей ақын болғым келеді, әрқашанда халқыма жақын болғым келеді, сіз сияқты биіктерде көрініп, жұлдыз болып жарқырағым келеді.